Сомалидің Галькайо қаласындағы жарылыстардан қаза тапқандар саны 23 адамға жетті. Бұған дейін 15 кісі көз жұмды деп хабарланған еді. Жанкештілер әкімшілік жанында жарылыс жасаған. Ең алдымен жүк көлігінің күлік көкке ұшып, бір минуттан кейін тағы бір көлікте жарылғыш іске қосылды. Полицияның мәлімдеуінше құрбандар арасында жақмаңда орналасқан мектеп оқушылары мен жергілікті базардың сатушылары бар. Шабуылдарды Аш-Шабаб лаңкестік тобы мойнына алды. Олар Аль-Каидамен тығыз байланысты. Аш-Шабаб Сомали үкіметіне қарсы қарулы күрес жүргізіп, елдегі Біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық қызметіне кедергі келтіруде. Біздің күштер содырлардың шабуылына тойтарыс берді. Әйтпесе экстремистердің ниеті бұдан да көп адамды өлтіру болатын. Рас, біз жақтан құрбан болғандар мен жарақат алғандар көп. Бірақ шабуыл жасағандардың барлығының көз жойылды.